Астықта аймақта Қостанай Инвест 2023 форумы өтті. 2 күнге созылған елеулі шара барысында облыстың инвестициялық әлеуеті талқыға түсіп, шетелдік және еліміздің бизнес өкілдері өз тәжірибесімен бөлісті. Қостанай облысы инвесторлар үшін қолайлы өңір. Билік тарапынан да жан-жақты қолдау көрсетіліп келеді. Осы мақсатта инвесторларды қолдауды жалғастырамыз. Қостанай облысы бірінші жартыжылдықтың қорытындысы бойынша экономиканың барлық бағытында даму қамтамасыз етілді. Облыс бюджеті өткен жылмен салыстырғанда 44% өсті. Полиметал Евразия компаниясы қуаттылығы 40 мегаватттық күн электростанциясы жобасын ұсынып отыр. Оның сыртында 700 гектар аумаққа ағаш егіп Федоров ауданында жасыл белдеу жасамақ. Ал әйгілі Баян Сұлу жылына 13 мың тонна өнім шығаратын тағы бір кондитерлік фабрика салады. Жақынға мәшһүр Kia компаниясы Тобыл өңірінде зауыт салуға ниетті. Қостанайға 200 миллион долларға жуық инвестиция саламыз. Біз бұл шаһарды автокөлік өнеркәсібі бойынша Қазақстанның негізгі қаласы қылуға тырысамыз. Өнеркәсібі өрге дамып жатқан өлкі үшін құрғақ порт салу өте өзекті. Жоба құны 37 миллиард теңге, 700 жұмыс орны ашылады. Жылына 300-350 мың контейнер қабылдауға қауқарлы. Наш сухой порт. Біздің порт географиялық тұрғыдан алғанда өте қолайлы жерде болмақ. Еуропа, Қытай, Орталық Азиядан контейнерлер қабылдап, қай бағыт болсын жібереміз. Яғни күллі жер жаһанға жүк жөнелте аламыз деген сөз. Форум аясында ынтымақтастық туралы өзара мәні зор мәміле жасалды, 700 миллиард теңгеден астам инвестициялық келісімдерге қол қойылды.